Қатаң карантиндік шараларға қарамастан, былтыр мемлекеттік бюджет кірісі 100,3% орындалды. Былтырғы республикалық бюджеттің атқарылу туралы есеп берген қаржы министрі Ерлан Жамаубаев осылай деді. Жалпы ішкі өнім 2,6% төмендеген. Қазір экономиканы қалпына келтіру бойынша кешенді жоспар жүзеге асырылып жатыр. Мәжілістегі отырыста тағы қандай мәселелер қаралғанын Оңғар Алпысбайұлынан білейік. Оңғар, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Рахмет, Армангүл, қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Қаржы министрінің есебі бойынша былтыр бюджетке 5,5 триллион теңге ақша салықтардың есебінен түскен, жоспар 22 миллиард теңгеге артығымен орындалыпты. Ал бюджеттің қаржыны бөлдіріп алып, егер алмаған министрлер депутаттар тарапынан қатаң сынға алынды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі, білім және ғылым министрлігі және тағы да бірнеше министрліктер бірнеше индикатор бойынша алдарына қойған жоспарларын толық орындай алмаған. Әсіресе пандемияны сылтауратып сырттан қарыз алып, немесе ұлттық қорға қор соққысы келетіндер көбейді дейді депутаттар. Бұндайлардың есебі қазіргіден де қатаң жүргізіледі. Олар қатаң сынға алынатындарын ескертті. Сондай ақ былтыр карантин кезінде салықтық жеңілдіктер көп жасалған. Халыққа соның тиімділігі бойынша нақты есеп жүргізу туралы тапсырма берілді. Былтыр сондай пандемияның ушыққан тұсында денсаулық сақтау министрлігіне жалпы денсаулық сақтау саласына қаржы көп берілгені бөлінгені белгілі. Қазір құқық қорғау органдары осы құжаттарды алып толық тексеріп жатыр. Процессуалдық іс-қимылдар аяқталғаннан кейін біз тиімділік аудитін қайтадан жүргізетін боламыз. Ол желтоқсан айына дейін дайын болады деді осы есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунова. Оның айтуы бойынша осы денсаулық сақтау саласына бөлінген әрбір тиынның есебі халыққа жеткізіледі. Жалпы осы мәжілістегі жиынға қатысқан барлық үкімет мүшелері, министрлер өздеріне бөлінген қаржыны қаншалықты тиімді игерген, экономиканың қаншалықты өскен және түрлі көрсеткіштердің өскендігі туралы есеп берді. Ал мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин және депутаттар бұлында есепке көрсетілген сандардың аса маңызды емес екендігін, экономиканың өскенін халық өзіне көрсетілген жақсылықтарымен, яғни азық-түлік тауарларының арзандауымен, жанармайдың арзандауымен, немесе коммуналдық қызметтің арзандауымен, өмір сүру сапасының өсуімен байқауы керек. Сонда ғана сіздердің жұмыстарыңыздың жақсы атқарылғандығының нәтижесі осында көрінеді деген ескерту жасалды. Біз бұл туралы алдағы шығарымдарымызда толықтырып айтамыз. Әзірге осы, Армангүл. Рахмет, Оңғар.